Ассаламу алейкум, құрметті көрермен, эфирде Болмыс ток-шоуы. Кезінде Ахмет Байтұрсынұлы елді түзетуді әуелі бала оқыту ісін түзетуден бастауымыз керек деген екен. Ұлт ұстазы озық оқу жүйесін қалыптастыру мәселесін айтқан. Ол осы күнге дейін күн тәртібінен әлі түскен жоқ. Иә, мемлекет өскелең ұрпақ білім көшінен қалмау үшін аянып жатқан жоқ. Дегенмен әлі де ине мен құдық қазғандай білімді өте бір қиындықпен алып жатқан оқушыларда баршылық. Алдымен экранға назар аударайық. Наурыз айынан бері мақпалдың көңілі тоқ, уайымы жоқ. Көп балалы ана бұрын ұл қызын мектепке шығарып сап, олар үйге қайтып келгенше жанын шүпірекке түйіп отыратын. Қазір ана көңілі алаңнан, ал бала әрі-бері жүретін жол машақатынан арылған. Ауылда бастауыш мектеп қана болғандықтан оқушылардың дені аудан орталығына қатынап оқиды. Оның қиындығы аз емес, сондықтан қашықтан оқу Қаратал ауылының қара домалақтары үшін тиімді болып тұр. Бірақ бір мәселе шешілгенмен екіншісі бар. Интернет дұрыс ұстамай қалады, балалар кішкене қиналады. Жалпы енді ауылдың ішіне интернет орнатылған жоқ. Мектеп жасында 140 бала бар. Бұл ғимаратта Оразбай ақсақалдың 5 баласы оқыған. Немерелері де осы жерден әріп таныды. Енді шөберелерін жетелеп әкеліп жүр. Жарты ғасырлық тарихы бар білім ордасы талай баланың сауатын ашты. Бірақ ғимараттың әбден тозығы жеткен. Бөлмелері тар болғандықтан бастауыш сынып оқушыларының өзі екі ауысыммен оқиды. Заманауи құрал жабдықтарды айтпағанда спорт залы да жоқ. Балалар бой жазып дене жаттығуын жасау үшін қысы жазы далада жүреді. Әйтсе де 1971 жылдан бері бұл мектептен қоңырау үні үзілген емес. Осы жерде менің немеремнен 6 оқиды. Осы жерден үйленіп кеткендер де бар, жоғары мектепке кетіп барып. Өзімде сол 5 балам бар, 5 үйіміз. Бала шағалы болып қалдық, немере көрдік, шөбере көрдік. Осы жердің жалпы жағдайы жалпы айтқанда жақсы. Бір жағы мына ауданымызға жақын. Біз мына Амангелдіге қараған менен сол негізі осы мына енді ауданға қараймыз енді. Мінекей Қаратал ауылының тұрғыны Мақпал Нұрышева бүгін ортамызда отыр. Енді Мақпал жаңағы осы экранда көрсетілген мектепте оқитын бүгін қызымен келіп отыр. Есімі Айым. Айым ғой, иә? Қай сыныпта оқисың, Айым? 5-ші сыныпта оқисың. Мына қазір карантин деген жақсы болды ғой, иә? Мектепке салпақтап, сөмке көтеріп бармайсыңдар, үйден ақ отырып оқи бересіңдер. Бір жағынан жақсы болды, иә? Жоқ әлде мектепке барған ұнай ма саған? Мектепке барған ыңғайлы, өйткені сабақтарды кейбіреуін түсінбейміз. Ал үйден оқыту кейбір сабақтар түсінбей, ал бір мектепте оқыған. Әрине. Ұстаздың алдында отырып, сол кісінің дауысын естіп, керек жарағын дәл сол сәтте сұрап алып, оқығанға не жетсін шіркін. Бірақ енді амал нешік. Қазір жағдай солай, барлығымыз осы талапқа, осы заңға бағынуымыз керек. Солай болып тұр. Бірақ бұл да өтпелі, оған еш қайғырма. Бірақ енді бір ғана мәселе сендерде ауылдарыңызда мына мектеп мәселесі қиындау екен, иә? Қай сыныпқа дейін? Бұл жерде бастауыш сынып деп отыр. Біз Қаратал бастауыш мектебі ғана. Ол 4 жылдық бастауыш мектеп. Ары қарай 4-ші сыныптан жоғары. 4-ке дейін ғана оқиды. Иә. Жоғары Балпықпе кентіндегі екі мектепке бөлініп оқиды. Біреу Медеубай Құрманов атындағы және Бейғайша Құндақбаев атындағы. Екі мектепке қатынап оқиды. Ара қашықтығы қанша шақырым ауыл мен сол аудан орталығының? 4-5 шақырым шығар. 4-5 шақырым, бәрібір көлікке отырып барады ғой. Көлікке отырып барады, ол барған кезде де кейде қиындық туатады ата-аналарда. Автобус болмай қалады. Сабақтан кешігіп, автобустан кешігіп қаса, өз көліктермен апаруға мәжбір болады. Енді Айымнан басқа өзге балаларыңыз бар ма мектеп жасындағы? Мектеп жасында негізі менде 3 бала бар. Үшеу. Біреуісі ғана міне Балпықпе кентінде оқиды.
Екіншісі сол Қаратал бастауыш мектебінде 3-ші сыныпта оқиды. Штаттық режимде оқып жатыр қазір. Ал 3-шісі мен шағын орталықта үлкен топ, бірақ онлайн ол үйде оқиды. Сіздер енді қазір бүкіл ата-аналар үйреніп қалған шығар, түске дейін сіздер де ұстаз болдыңыздар ғой, балаларды оқытып. Иә, үйрендіңіз бе? Үйрендім. Айым сонда аудан орталығына барып оқи ма айым? Аудан орталығына барып оқу керек, енді қазір онлайн болған. Жоқ, онлайн ғой, жалпы енді. Егер де онлайн жаңағы осы режимі тоқтатылатын болса, одан аудан орталығына барып оқисың. Үлгерімің қалай болып жатыр айым? Ақырындап болып жатыр. 4, 5. Кейде сабақтар жібере алмаймын, интернет. Интернет дұрыс тамай қалады, иә? Иә. Біздің Қаратал ауылында интернет жоқ, ауыл бойынша. Мектептің ішінде ғана бірақ интернет орнатылған. Ал қазір ауылдағы адамдар жеке Wi-Fi дейді ғой, қалта Wi-Fi, сондай сатып алып, оның өзінде де ана желі дұрыс тамайды да. Ал біз сабақты мысалы, на үлкен қызым сабақты жіберу үшін көшеге шығып, ана сабақты жазып алу үшін көшеге шығып интернет іздейміз. Үйге кірген кезде сөйлесудің өзі де кездесе алмайды. Интернет сіздерге шынымен де қиын болып тұр екен. Ол онлайн болмаған күннің өзінде де қатынап оқуда оңай емес. Енді онлайн жағдай отырғанда ол интернеттің машақаты бар дегендей қиын болып тұр екен. Жалпы ауылдарыңызда қанша шаңырақ бар? Қанша түтін? 100-ден асады, негізі жалпы ауылда 550 адамдай тұрғын бар. Енді мәселені осыны өздеріңіз ауылдастар болып, жалпы ақсақалдар бар ауылда дегендей, сол ауылдағы оқушыларға бір орта мектеп салу жөнінде ешқандай да бір бастама көтермедіңіздер ме? Бұл мәселе бойынша көтеріп жатыр, талай жыл болды ғой. Бұл жалғыз біздің ғана емес, бүкіл ауылдың арманы, қазір тілегі болып жатыр. Мектеп салынады деп жоспарланып жатыр деп айтты. Енді барлығымыз тілегіміз осы мектеп тезірек салынса екен, балаларымыз ауданға қатынамай, ауылдан оқыса екен дейміз. Енді бұл мектеп, жаңа біз экраннан көрген мектеп, өзі бір аядай ғана, бір қабатты, ішінде қанша сынып бар? Үш сынып, шағын орталық пен төрт ақ сынып. Төрт ақ сынып бар, иә? Бұрын да сондай болған бет, ежелден сондай жүйемен оқытылып келетір ма? Бастауыштыған оқытады, қалғанын орталыққа барып оқиды, иә? Өте ыңғайсыз екен әрине. Бұрындары балалар жаяу барған дейді, ал қазір кейіннен осы екі ортада тасымалданатын көлік берілді ғой. Ол да жақсы екен. Балалар тегін апарып келеді, иә? Тегін екі уақыт апарып келіп тұрады. Ол да болса жаман емес. Енді біздің бүгін хабарымызға осы Алматы облыстық білім басқармасының өкілі келіп отыр, Гүлмира Қажбекқызы. Мына Қаратал ауылы жөнінде. Жалпы енді бұл Қаратал ауылы деген көптеген осындай мектепке деген мұқтаждығы бар, проблемалы ауылдардың бірі ғой. Бұл кісілердің мәселесіне қатысты қазір қандай бір шешімдер қабылданып жатыр ма? Айта кететін жағдай, бізде облыста 760 мектеп бар ғой. Оның ішінде жаңағы бейімделген ғимаратта орналасқан мектептер бар. Оның саны 144 облыс бойынша. Бейімделген деген ол ол мектеп болып арнайы салынбаған. Иә, арнайы оның мақсаты мектеп деп салынбаған, бірақ сол қажетті ғимаратты мектепке айландырып алғасыздар, иә? Иә. Ондай бізде 144 мен айтып кеткендей. Оның дені в основном жаңағы не? Бастауыш мектептер және негізгі мектептер де 9 жылдық және жаңағы 1-ден 4-ке дейінгі класстар оқытылып жатыр. Енді бізде 5 жылдық қадамдық жоспар жасалған. Бұл жаңағы бейімделген мектептерінде мәселесін шешу үшін. Сол қадамдық жоспарға сәйкес бұл Қаратал ауылындағы мектепті жоспарда бар. Былтырғы жылы жаңағы өздері айтқандай ауылдың ақсақалдары көтергендіктен жоба сметалық құжаттарына қаражат бөлініп, бүгінгі күнде жоба сметалық құжаттар дайындалуда. Осы Қаратал ауылының мектебіне. Қанша сонда кәдімгі орта мектеп болады ғой, 11 жылдық? Орта мектеп 11 жылдық мектеп салынады. Жақсы ғой. Ол шамамен қай уақыт? Енді
ол жаңа құжаттың шығуына байланысты. Жоба сметалық құжат келесі жылы дайын болса, оның кейін қаражатты... Дегенмен сен қозғалды. Ол жаңағы жобасын жасау деген, демек ол салынат деген сөз ғой. Ол тіпті бір жыл, екі жыл болсын, үш жыл болсын, әйтеуір бір салынат. Міне осындай бір сіздердің ауылдарыңыз үшін сүйінші хабар бар екен. Бұл кісіні шақырып отырғанымызда бекер емес. Жақсы, иә. Және де осы жаңағы мен айтқандай бейімделген мектептер айтып отырмын ғой 144 деп. Соған байланысты жаңа қадамдық жоспарға байланысты бізде тағы да 12 мектептің жоба сметалық құжаттары дайындалып жатыр. Олар да енді кезегімен, кезең-кезеңмен салынатын болады. Болашақта. Біз енді осы проблеманы айтып отырғанда, бұның екінші бір жағы бар, ол қуанарлық жағы. Мысалға бізде қазір оқушыларға мектеп жетпей жатыр деген проблема болса, оның екінші бір жағы балалардың саны көбейіп жатыр деген сөз ғой. Ол демографияның көтерілуі. Біз оған қуануымыз керек. Облысымызда мысалға биыл қанша бала барды, мектеп табалдырығын аттады мәселен? Биылғы жылы бірінші класқа 47063 бала барды. Әнекей. 47000. Былтырғы жылы 41000-нан аса бала барды. Бұл дегеніміз демографияның өсуін көрсетеді. Иә, ол жағынан қуануымыз керек. Енді бұл жерде біз бүгін өздеріңізді шақырып, осындай шынымен де бір ауылдарында, мектептерінде мәселе бар бір отбасының өкілдерін шақырып отырмыз. Не үшін? Мәселен, қазір біз пандемия деп жатырмыз, карантин деп жатырмыз, қайта бұл мына білім саласына, білім басқармасына облыстағы бір ойланатын, бір нәрсені жоспарлап алатын бір үзіліс сияқты да. Расымен солай ғой. Қазір мектепке барып жатқан балалар жоқ, барлығы үйден қашықтан оқып жатыр. Жақсы, жаңағы мектеп жетіспеушілігі деген былайша айтқанда жоқ, өйткені барлығы тек байланыс арқылы үйінде отырып оқып жатыр. Енді ұзаққа жалғаспасын деп үміттенейік бұл пандемияның. Дегенмен осы бұл да ұзаққа созылмайды ғой. Бір күні болмаса бір күні тоқтайды, сол кезде балалар қайтадан жапа тармағай мектепке қарай аттанады. Сол кезде қалай болады? Биыл 47000 болса, енді жақсылыққа қарай үміттенетін болсақ, келесі жыл мысалы 50000-ға жуық бала барып қалатын шығар мектепке. Сол кезде қалай қыламыз деген мәселе ғой. Бізде жалпы жаңағы мониторинг жүргізіп отырады. Келесі жылға әр жыл сайын 20000 балаға артып отыр. Былтырғы жылы мысалы жалпы санын айтам. Жаңа бірінші класс емес. Жалпы саны былтырғы жылы 20242 балаға өссе, биылғы жылы 18805 бала. Оның өзінде мына пандемияға байланысты азайып қалды деп отырмыз. Себебі біздің жоспар бойынша 21000-нан асу керек болған. Мүмкін кейбір ата-аналар жаңағы баласын мектепке бергісі келмей қалған шығар. Енді келесі жылғы жоспарда да 20000-нан аса балаға өсім бар деп болжамдап отырмыз. Бізде жаңа 766 мектеп дедіңіз бе? 760 мектеп. 760 мектеп. Соның барлығында бірінші мен 11-ші сынып аралығын есептегенде қанша оқушы? 429134 бала оқушы оқиды. 429000-нан аса бала оқиды екен, иә? Жылда солай, иә? Сол 400000-нан ғой, мен 20000 балаға артып отырмын. Артып отырады. 20000 бала деген ол қанша мектеп? Былай есептесеңіз, иә, бізде мысалға облысымызда, мен республиканың өзге өңірлерін білмеймін, біздің облысымызда осы қанша жылдан бері мына мектептің жетіспеушілігінен үш ауысым мәселесі бізде өте бір өзекті болып тұрды. Ол мәселені қалай шешіп жатсыздар? Жалпы үш ауысымда оқитын балалардың дені біздің Алматы қаласына жақын орналасқан аудандарда, ол Іле, Жамбыл, Қарасай, Еңбекші Қазақ, Талғар аудандары. Олардағы жаңағы бұл шығу себебі шаусында баланың. Ол жердегі демографияның өсуі мен ішкі миграцияның өсуі. Мысалға атап айтсақ, мысалы Іле ауданында, Жамбыл ауданында көптеп жаңағы саяжайлар салынып жатыр. Қоныстанушылар көбейіп жатыр. Жан жақтан мысалы өзіміздің Қырғызстан, мына жақын елдерден көшіп келушілердің санынан артып жатыр. Сол себептен мектептер үш ауысымға көшіп жатыр мысалы. Жақсы, біз осы арада
кішкене үзіліс жасап, әңгімемізге экраннан осы үш ауысым мәселесіне қатысты бір материал көріп алайық, сосын әңгімемізді жалғастырамыз. Іле ауданының тұрғыны Зиба Садырбекқызы көпбалалы ана. 4 баласы мектеп қабырғасында. Індет басталғанша мектеп пен үйдің арасында шапқылайтында жүретін. Үйткені ол қыздары бірнеше ауысымда оқиды. Екеуі таңғы 8-ден түске дейін оқыса, тағы екеуі түстен кешкі 8-ге дейін білім алады. Бірін үйге жеткізіп, келесілерін қайта мектепке апару өзіме де ауыр. Үйтпейін десем, қаршадай балалардың қас қарайғанда үйге жалғыз қайтатынына алаңдаймын дейді. Айтуынша, түстен кейінгі ауысым балалардың оқу үлгерімінің төмендеуіне де ықпал еткен сияқты. Үлкен олым және екінші сыныптағы бала, мысалы, таңертең оқиды, оларға үйірмелерге қатысуға мүмкіндіктері бар. Ал 8-ші сыныптағы және 4-ші сыныптағы қызым түстен кейін оқиды, олардың сабақтары 1:40-та басталады. Олар не үйірмеге қатысып үлгермейді, не футболдарына қатысып үлгермейді, не каратесіне қатысып үлгермейді. Бізге мектебіміз бірінші ауысымда болған кезде, егер бізге ыңғайлы болар еді, көп ыңғайлы болар еді, себебі, мысалы, түстен кейін, олар түске дейін оқыса, 1:30-ға дейін оқыса, ал түстен кейін олар ағылшын тіліне баруына болады, басқа да спорт үйірмелеріне қатыса алар еді. Үш ауысымда балалар оқитын бір ғана отбасының басындағы проблеманы көтеріп отырмыз. Ол енді бірнеше жаңағы баласы үш ауысымда оқиды екен. Өздеріңіз естіп отырсыздар ғой енді. Анаған барса мынаған үлгермей қалады деп. Бұл жерде енді жақсы, қазір айтыр бұл мәселені осындай үш ауысыммен шешіп жатырмыз ғой. Сіз айтып отырсыз жаңа көптеген құжаттық жаңағы жобалар дайындалып жатыр деп отырсыз ғой. Біз сөзімізге дәлел болу үшін осы құрылыс басқармасынан да арнайы өкілін шақыртып отырмыз. О кісінің де аузынан бір ауыз естісек, жалпы облысымызда осы мектеп, орта білім ошақтары мәселесіне сіздерде қандай жұмыстар атқарылып жатыр? Бірінші сұрақ бойынша, Көксу ауданы Қаратал орта мектебі бойынша. Қазіргі уақытта жаңа жобалау сметалық құжаттамасы даярлануда. Келесі жылдың бірінші жартыжылдыққа дейін сараптамадан өтеді. Жоба даяр болады. И одан кейін жаңағы біз бюджеттен ақша бөлу бойынша ұсыныс береміз. Ол қаражат бөлінетін болса келесі жыл бастап 22-ші жылға бітіру жоспарда бар. Алла бұйырса көп емес екен. Айым қуана бер, ауылдағыларға сүйініп тұрай бер. Биылда Көксу ауданында сіздер білетін шығарсыздар. Қызылтоған ауылында орта мектеп құрылысын салып пайдалануға бергенбіз. Келесі жылға уже сол осы Көксу ауданы бойынша айтар кетерім, Қазақстан 10 жыл Қазақстан ауылына біз мектеп салу уже жоспарға бекітілген. Бастап келесі жылы оны пайдалануға береміз. Енді жалпы айтар кетсек, шынымен ақ мына үш ауысымды мектеп жаңа бойынша біз осы соңғы 5 жылда, 15 жылдан бастап 19 жылды қосқан кезде 77 мектеп салдық. Облыс бойынша? Облыс бойынша. Қанша орындық мысалға бір мектепте? Шамалы стандарт қой енді? 600-900 орындық, 300 орындық бізде типтік жобалар бар. Қараңыздар. Қолданып жаңа үш ауысымды. 300 орындықтан бастап 1000 орындыққа дейін дейікші. 1000-1200 оқушы оқитындай мектептер 77 салыныпты. 5 жылдың ішінде бәрібір жетпей жатыр. Сіздер енді бұл кісілермен ақылдасасыздар ғой. Бізде міне жаңа сіз айтып отырсыз, жылына мысалға 20 мыңдай оқушы қосылып отырады деп. Әлі қанша салу керек толық өтеу үшін осы сұранысты? Енді қазіргі үш ауысымдық бізде қазір 48 мектеп бар, оның жаңа толық өтеу үшін 42 мектеп салу керек. Оның енді бәрі жаңадан салынған мектептер болмайды. Жаңа 25-і жаңадан, қалғаны жаңа жапсар жайлар, пристройкалар. Жаңа мәселесі. Қосылады жаңа. Қосылатын жаңа 300 орындық. Кеңейтілет деген сияқты мәселе ғой. 300 орындық сондай жаңа жапсар жайларда салынады. Енді биылғы жылы мына біз 16 мектеп құрылысы жүргізілді. Енді 8-і
жоспар бойынша биылға пайдалануға беріледі. Оны 8-7 пайдалануға бердік келесі жылы. Келесі жылда бізде жоспарда бар 27 мектеп салуы. 27 мектеп салып, оның 12 бастау жүргізуге. Оның 12-сін пайдалануға беру жоспарларда бар. Оның ішінде жаңағы осы үш ауысымды мектептер мәселесін шешу үшін. Енді бұлардың бәрі егерде сіздер білім басқармасымен соны жоспарлап, егер келісіп жеткілікті дейтін болсаңыздар жақсы. Ал егер жаңа сіз айтып отырғандай жылына 20 мың емес, одан да көп болатын болса, бұл тіпті бір қуып жете алмайтын мәселе болды ғой өзі. Оны неге айтып отырмыз? Әрине, мысалға қандай болмасын, ол жаңа болсын мейлі. Тіпті жаңа жапсарлас салсаңыздар да әйтеуір балалар сыйып оқыса болды ғой. Бірақ енді бұл жердің тағы бір, бұл таяқтың тағы бір ұшы бар. Жақсы, біз қазір үш ауысыммен әйтеуір балаларды сыйғызып, оқытып жатырмыз ғой. Мұғалімдер жеткілікті емес оларға, мамандар? Мұғалім мамандарға келетін болсақ, ол жерде жаңағы биылғы жылы біз анықтағандай, мысалға орыс тілінің мамандары, қазақ тілінің мамандары, одан кейін математика пәнінің мұғалімдері жеткіліксіз болып жатыр, ағылшын пәні. Енді оларды да оқытып, қазір жаңағы университеттермен тығыз жұмыс жасалынып жатыр. Жылда ол жұмыс жаса бізде дұрыс жолға қойылған. Жақсы, біз енді осы Іле ауданындағы бір мектеппен тікелей байланысқа шығып, жағдайларын біліп алсақ, сосын әңгімемізді әрі жалғастырамыз. Саламатсыз ба? Ал айта беріңіздер, сіздерде қандай мәселе болып жатыр қазір? Қандай проблемалар бар? Оның жаңағындай бір өздеріңіз шешу жолында өздеріңіздің бір ұсыныстарыңыз бар ма, сол жөнінде айтып кетсеңіз? Біз Іле ауданы Боралдай кенті номер 17 орта мектеп екі ғимараттан тұрады. Бірінші ғимараты 1950 жылы салынған, екінші ғимараты 1960 жылы салынған. Бала санымыз 2358 оқушымен. Мектеп алды даярлық тобы және 1-11 сынып аралығында оқушы санымыз. Енді сонша баланы 900 орындық мектепке қалай сыйғызып отырсыз? Жақсы, біз қазір енді онлайн ғой. Ал жаңағы мектепке барып жүрген кезде қалай сыйғызып жүрдіңіздер? Бұған дейін карантинге дейін де сол артығымен оқып жүрді ғой. Былтырғы оқу жылында біздерде 3-ші сыныптар 3-ші ауысымда оқыған, бірақ біз жаңағы 1-ші, 2-ші қабаттардың дәліздерінен кабинет құрдық, жасадық. Және де біз қоймалардан, спорт залдың киім ауыстыратын бөлмелерінен жаңағы сыныптарға, топтарға бөлініп оқитын кабинеттер құрылды. Ал жақсы, сіздердің жаңағы 2358 оқушыға ұстаздарыңыз жеткілікті ме? Біздің мұғалімдер жеткілікті, бірақ та бізде орыс сыныптарындағы математика және орыс тілі мен орыс әдебиеті сабағына беретін мұғалімдер жеткіліксіз. Сосын бастауыш сыныбында орыс сыныбына арналған мұғалімдері жетпейді. Ал не істейсіздер енді? Олар енді жаңағы біздің жаңағы математика және орыс тілі орыс әдебиеті сыныбындағы мұғалімдер сағат жетпеген мұғалім жетпегендіктен олар 35 сағатпен жұмыс жасауда. Біз енді сіздердің жағдайыңызбен таныстық. Рахмет сізге байланысқа шыққаныңызға. Қазір егерде тағы да бір сұрақ туындап жатса, қайта байланысқа шығамыз. Рахмет сізге. Көріп отырсыздар, бұл да бір жаңағы көтеріп отырған мәселеміздің шын бір фактісі. Бір ғана мектепте, естіп отырсыздар, 900 орындыққа 2300 бала деген енді тым шөсеме қанша көп қой. Айтып отыр, мұғалім жетіспейді, 35 сағаттан жұмыс істейді. Жалпы өзі мұғалім дұрыс сабақ беру үшін күніне неше сағат жұмыс істеу керек? 18, е? Аптасына 18 сағат. Осы жерде біз енді арамызда келіп отырған психолог Алма ханымнан сұрайықшы. Бұл кісілер дұрыс құрылыс басқармасы дейік, жалпы облысымыздың әкімшілігі дейілік, жаңа ғимарат салып беріп, оқушыларды әйтеуір қалайда білім жаңа көшінен қалдырмай оқыту деген мәселені қойып тұр ғой. Бірақ енді біз
арары ішіне де үңілуіміз керек қой, солай қой. Жаңа айтып жатырсыздар, ұстаздар жетпейді, мамандар жетпейді деп. Бар мамандардың өзі аптасына 35 сағат беру керек, бірақ олар стандарт бойынша 18 сағат жұмыс істеу керек деп отырмыз. Тағы да екі есе көтеріліп отыр бұл кісілердің жұмысы. Сонда білім сапасы қайда қалмақ деген бұл жерде сұрақ туындайды. Әрине, білім сапасының ең бір мәселесі осы балалардың үлгермеушілігінде. Өйткені неліктен тіпті жаңағы үш ауысымдық мектепті былай қоя тұрғанның өзінде, екі ауысымның өзінде де өте көп келеңсіздіктер бар. Неліктен? Өйткені баланың қабылдауы. Ең алдымен енді мен психолог болғандықтан осы жағын көп зерттейміз. Баланың қабылдауы, мысалы сөйлейтін жаңағы тіпті денсаулығы мықты балалардың өзінің жаңағы қазір қабылдауы өте төмен. Жақсы көреді, көз көреді, бірақ көру арқылы қабылдауы төмен. Естейді, жақсы естейді, бірақ есту арқылы қабылдауы төмен. Неліктен? Өйткені осы үш ауысымның жаңағы теріс ықпалы. Баланың жаңа қабылдау қабілеті, енді біз қазір дәстүрлі жалпы барлық мектептер, мектептердің бәрінде біз бірінші, екі ауысымдық мектепте бірінші және бесінші сынып оқушыларын біз бірінші ауысымда оқытуға тырысамыз. Жалпы оны кәдімгідей санитарлық эпидемиологиялық орталықтарда қадағалайды. Бірінші мен бесінші, өйткені ол жердің жаңағы психологиялық өте көп ерекшеліктері бар бұл балалардың қабылдауында. Сондықтан арнайы әдейі қадағаланады. Ал енді басқа сынып оқушыларының өзін қараңыздар, түстен кейін енді табиғатынан баланың қабылдауы төмендейді. Қабылдау деген бұл ертеңгі уақытта бірінші ауысымда өте жақсы болады. Екінші ауысымдағы балаларды біз жаңағы орта буын сондай балаларды екінші ауысымға жібереді. Ал енді үшінші ауысым туралы мен тіпті әңгіме айта алмаймын. Ол баланың қазіргі тек қана білім емес, біліктілікті дамытуда да ерекше үлес қойып отыр. Яғни қосымша білім беру орталықтары қаншама, өйткені баланың бойында жаңағы тек қана танымдық емес, оның сыртында неше түрлі қабілеттер. Біреуі ерекше дарынды, спортқа дарынды болып туады, біреуі ерекше жаңағы шығармашылыққа дарынды. Ал енді білімнің сыртында осы қабілеттерін дамытпасақ, ол да бір өте қарама-қайшы. Ол тек қана танымдық емес, ол кәдімгідей ішкі ерік-жігерлік жаңағы процестеріне өте көп ықпал етеді. Баланың бойында қабілетке сұраныс тумаса, баланың агрессиясы да жоғары болады. Мысалы, қазір көп деген орта буында ата-аналарда сұраныс көп тудырып жатады, баламен тіл табыса алмай жатады. Неліктен? Өйткені оның бәрі осы бойында қабілетке сұраныс тумай қалғандықтан. Ал енді біз жай қарапайым қазіргі мүмкіншілігі жағдайы жасалынған мектептердің өзінде балалар үлгермей жатады. Ал енді мына екі ауысым, үш ауысым дегенде әрине көп деген келеңсіздіктер осыған байланысты болады. Енді біз сіз сияқты психолог маман емеспіз, бірақ жаңағы сөзіңіздің жаны бар екенін мен растай аламын. Өйткені өзімізде мектепте оқып жүрген кезде біз енді біздің заманымызда кеңшілік болды. Бір мектептің өзінде бізде 200-ден асам ғана оқушы оқыды. Бірақ сыныптан оқыдық мысалға. Сонда мен енді өзім мысалға мектеп-интернатта оқыдым. Түске дейін жақсы. Түстен кейін бізде ертеңгі сабаққа дайындық деген жаңағы не өтетін. Дайындық процесі өтетін. Ол сағат 4-тен кешкі 6-ға дейін. Мен соны өмір бақи жеп көріп өттім. Шынын айтайын. Түстен кейін ол адамның, мына баланың мысалы бар есілдерді ойын дала болып тұрған кезде ол ана жерде класта қамалып сабақ оқып отыру деген, білмеймін, жақсы оқыдым, бірақ бәрібір қабылдай алмай кеттім сол мәселені. Сол жағынан алғанда шынымен де түстен кейін оқитын балалардың қабылдауы төмен бе? Жалпы тіпті тырысқан күннің өзінде бала шаршайды ғой. Енді басқа қандай амалы бар енді? Біз үнемі ата-аналармен тығыз байланыста болғандықтан ең алдымен біздің кеңес нұсқауымыз ол күн тәртібін дұрыс ұйымдастыру. Әр жаңағы осы ескере отырып, баланың жаңағы қай ауысымда оқитынын ескере отырып, баланың күн тәртібін дұрыс ұйымдастыру. Өйткені күн тәртібі дұрыс ұйымдасқан жерде ғана бала жаңағы
бүкіл міндетін дұрыс атқарады. Яғни тәрбиенде дұрыс алады, білім-біліктілігінде дұрыс дамытып отырады. Өйткені бізде ең осал жеріміз осы. Күн тәртіп ұйымдаспаған көп отбасыларында. Қарап отырсаңыз қарапайым дүние, ал бірақ осыған көп нәрсе байланысты. Өйткені күн тәртібіндегі ең маңыздысы бұл ұйқы, ұйқының орны. Баланың, әр баланың өзінің жас ерекшелігіне сай, ұйқының мөлшері жаңағы ескертілуі керек. Яғни орта буын, кіші буын, үлкен буынның ұйқының мөлшерін кәдімгідей айқындап тұрып, біз ата-аналарға жіберіп отырамыз. Соны дұрыс қадағаласа, баланың ұйқыны қанған бала ғана қабылдауы дұрыс болады біріншіден. Өйткені жаңағы ұйқы кем, я болмаса артық болса, кем ұйқы ол баланың жаңағы мазасыздығы, қобалжуы өте жоғары болады. Ал артық ұйқы енжарлық пен жалқаулыққа апарады. Ал енді осы қарапайым дүниені дұрыс ұғып, дұрыс қабылдаған ата-ананың баласы жаман оқымайды. Дұрыс, бұл енді бір деп қоялық, ұйқы баланың бойындағы күш-қуатын барынша жаңағы осы білімге қажетті дүниелерге жұмсауды қолға алу керек. Енді бүгін біздің ортамызда педагогика ғылымдарының докторы профессор Сабыргүл Мақашқызы отыр. Сабыргүл ханым, қош келдіңіз хабарымызға. Енді біз білетініміз, сіз Францияда іс тәжірибеден өтіп келген екесіз, түрлі мына осы шетелдің білім жүйесін зерттеп жүрген адам екесіз. Жалпы бізден өзге мемлекеттерде осындай тәжірибеде, осындай мәселе бар ма? Үш ауысым деген, басқа деген проблемалар мысалға, олар қалай шешіп жатыр? Әрине, біздің білім жүйесі мен ол жақтағы білім жүйесі басқаша құрылған. Оларда үш деңгейде өтіледі білім жүйесі мысалы. Бастауыш білім, орта білім және жоғары білім. Орта білімнің өзінде, бастауыш білімнің өзінде бұларда мектепке дейінгі бала бақшадан басталады екен. Бала бақшада 3-4 жастағы балалар бала бақшада сол кезде үйретіле бастайды екен. Оларға жазуда, сызуда сол кезде үйретіледі екен. Ал 5 жастан бастап олар бастауыш сыныпқа барады екен. Бастауыш сыныптың өзінде біздіңше мектепке барады. Мектепке барады біздің үшін. 5 жастан барады екен. Сөйтіп жаңағы бастауыш мектептің бастауыш білімді ала бастайды екен. Оның өзінде олар біз сияқты 4 жыл емес, 6 жыл оқиды ол жерде. Өткені жаңағы балабақшадан шыққаннан кейін оларды бағыттау жылы болады екен, бір жыл бағыттайды екен жаңағы, мектепке қарай бағыттайды екен, сөйтіп оқытады екен. Сондай-сондай олардың өте көп жүйесінде өзгешелік бар. Жаңағы орта білім беруде оларда міндетті түрде не лицей, не колледж бітіріп шығады екен. Сол лицей, колледжді олар 3 жыл оқығанда, олардың бірінші жылы жаңағы тағы да бағыттау, адаптация болады екен де, екінші жылы орталық білім беріледі екен де, үшінші жылда кәсіби білім беріледі екен. Содан кейін барып қана жоғары оқу орнына олар бара алады екен. Яғни мектеп лицейді бітіргеннен кейін кәсіптің бір иесі болып шығады. Иесі болып шығады екен оларда. Міне, және мынандай үш ауысымды ондай жағдайлар жоқ сияқты ол жерде. Ондайды мен көрген жоқсыз. Көрген жоқпыз. Жақсы, енді оларда жоқ делік. Бізде бар ғой енді. Бізде бар. Біз бар мәселемізді енді қалайда мүмкін осы бір хабардың өзінен бір өздеріңіздің ұсыныстарыңызды айтып, мүмкін бір жоғары жақтағылар естіп қалып, осыны өздерінің қаперіне алып, мүмкін осы мәселе шешіліп те кететін шығар. Бір адам кейде болады сондай жағдай. Үлкен мәселені бір ғана адамның бір ауыз сөзінен шешіп кететін мәселе. Соған сіз қалай ойлайсыз? Жаңа айтып отырмыз ғой. Біздің мұғалімдер кәсіби шебер педагог болу керек. Сол кезде енді қай маусымда оқыған бала болса да, қалай да болса үйретіп шығады ғой деп ойлаймын. Өйткені енді бізде экономикалық жағдайға байланысты біз бәрібір бірден шеше алмаймыз ғой. Әрине. Маусымды. Әрине. Екі маусымға немесе бір маусымға бірден шешіп түсіре алмаймыз. Сондықтан осындай уақытта енді мына педагогтарға үлкен зор талап қойылу керек. Шебер өз мамандығын жақсы көретін мұғалім ол бәрібір балаға қайтсе де үйретіп шығады деп мен өзім ойлаймын. Сондықтан иә. Мынау енді балаларды қалай оқытқан дұрыс болады? Мына әдісі, методикасы, ата-аналар өздеріне қандай бір міндеттемелер алу керек, мұғалімдер қалай болу керек осы жағдайда. Бір әйтеуір шығар жолын іздеуіміз керек қой. Кешке дейін ол мысалға біреуді күнәлеп отыра беретін болсақ, ол уақыт өтіп кетеді. Қаншама буын бала мектеп бітіріп кетеді. Ал ол балаға біз дәл қазір бір назар аударып көмек бермейтін болсақ, ол шынымен де білімсіз болып шығады. Тағы да бір жағын қарастыруымыз керек меніңше. Дұрыс айтасыз. Осы жерде айтып кететін тағы бір не, мына ата-ананың педагогикалық құзыреттілігі қазір өсіп келе жатыр.
Мен өте көп атаналар мен жаңа жеке дара сөйлескенде. Оған мына онлайнда жақсы болды негізі. Онлайннан да бұрын жалпы жалпы атаналардың педагогикалық құзыреттіліктері өсіп, балаға деген ерекше қамқорлығы, сөнген мына мектеппен тығыз байланысып отырады, сынып жетекшілермен тығыз байланысып отырады. Вот тура осындай өстіп мұғалімді құрметтеп, мұғалімді сыйлаған ата-ананың баласы ешқашан жаман оқымайды. Яғни ата-ана қандай да жағдайда болмасын, материалдық базасы мектептің төмен болсын, жоғары болсын, тіпті ең материалдық жағдайы төмен мектептерден керемет қандай керемет жаңағы түлектер шығып жатады. Ол жерде ар жағын қарасаңыз, оның ата-ананың керемет дұрыс қолдауы, яғни мектеппен тығыз байланысы және осы берілген кеңес нұсқауларды дұрыс қабылдап, дұрыс орындағанның арқасында деп ойлаймын. Сондықтан ата-аналарға көп нәрселер байланысты. Жақында ғана президентіміз өзінің жолдауында бірден бір өзекті мәселесі көтеріп кеткен, бұл осы мұғалімдердің мәртебесін арттыру ғой, иә? Қазір біз білеміз, енді мұғалім деген ол періште емес, мұғалімге де ішіп жеу керек, оның да бала-шағасы бар, оның да тұрмысы бар дегендей, сол тұрғыдан алған кезде жаңағы айлығын көтеріп, соларға барынша назар аудару керек деп тапсырма берілді. Бізде қазір бұрын осы оның алдында елбасымыздың бір жасаған жақсы несі бар еді, бағдарламасы, дипломмен ауылға деген. Сол тұрғыдан келгенде бізде қазір осы облысымыздан барып, мына педагогикалық білім алып, елге қайтып жатқандарды сіздер былай қадағалап, бақылап, солармен жұмыс істейсіздер ме? Әрине. Неге мысалы мамандар жетпей жатыр деген мәселеге келіп тірегім деп отыр ғой? Әрине, бұл мәселе біздің жаңа қатаң бақылауда, жаңа дипломмен ауылға деп атыс қой. Ондайлар өте көп бізде, жаңағы жастар көбінесе дипломмен ауылға барып жұмыс жасап, сол жерде өздерін жаңа көрсетіп жатқан. Бұл бағыттағы жұмыстар жасалып жатыр. Қазір ұстаздар қауымы осы президенттің жаңағы жолдауындағы мәртебе көтеру мәселесіне көңілдер тоқ па? Жоқ, әлде әлде болса бір шешілмей жатқан проблемалары бар ма? Енді проблемасыз болмайды ғой. Бұл жерде жаңағы айтып жатырмыз ғой, жаңағы мамандардың жетіспеушілігі деп. Мысалы, көбінесе шалғай аудандарға жаңағы орыс тілі, ағылшын тілі, жаңағы математика пәнінің мұғалімдері жетіспейді. Иә. Ол жаққа мысалы ешкімді зорлықпен жаңағы алып бара алмайсыз. Дұрыс па? Мысалы, ондай мәселе енді уже бізде көтерілгеніне біраз жыл болды. 5-6 жылдай ма осы мамандардың жетіспеушілігі көтеріліп келе жатыр. Бірақ енді әрине күшпен оны мәжбүрлей алмайсың ғой, бірақ қызықтыру жағы қалай? Жаңағы дипломмен ауылға барған мұғалімдерге көтерме ақша төленеді, жаңағы ненің тұрғын үйінің несі төленіп отыр. Түсінікті. Тағы не ұсына аламыз? Тағы қандай біз тәсілді ұсынсақ, мына балалардың білім сапасын арттыра аламыз? Сіз өзіңіз жалпы ата-ана ретінде, я болмаса педагог ретінде не ұсыналар едіңіз? Не істесе жөн болар еді? Бұл жерде жаңағы айта кететін жағдай, тасымалданып оқыту дедіңіз ғой, жаңағы айта кететін жағдай. Бұл жерде біз жаңағы 3 километрге дейінгі, ара қашықтығы 3 километрге дейінгі мектептерді тасымалдап оқытамыз. Мысалы, 3 бала, 5 бала бар, ауылдар бар, 10 бала, 7 бала, оларға жаңағы мектепті кейбіреуінде бар, кейбіреуінде жоқ дегенде. Ал бар жерлерде ата-аналар оны мектепті жауып тұстауға қарсы, мысалға айтсақ. Сондықтан біз мүмкіндігі бар жерлерге тасымалдап оқытамыз. 3 километр жаңағы қашықтықта болса, егер мектеп орналасқан болса, онда тасымалдап оқытамыз. Жаңағы мысалы Қаратал мектебі сияқты. Оның үлкен класта оқитын балалары жаңағы тасымалданып оқытылып жатыр. Сол сияқты жаңағы мен айтып кеттім ғой, бейімделген мектептер бізде бар. Ол жерде жаңағы спорт залы жоқ, актовый залы жоқ деген сияқты. Бұрын жаңағы 40-80 жылдар салынған жаңағы ғимараттар ғой. Мүмкін ол бұрын клуб болған шығар, мүмкін ол жаңағы басқа бір ғимараттар болған, соны мектепке бейімдеп, мектепте балалар оқытып жатқан жағдайымыз бар. Ол жаңағы проблеманың, ол да бір
бір жағы, былайынша айтқанда. Ал енді оны жаңа мен айтып кеттім, оны да шешуді біз қолға алып жатырмыз. Келешек ұрпақтың алдында біздер жауаптымыз ғой. Ол атана болсын, ол педагог болсын. Ең бірінші үлкен елінің бір мемлекетінің тізгін қолына ұстап, болашағына жанашитын үлкен азамат болып қалыптасу үшін ол бәрібір мектеп қабырғасынан бастайды барлығын. Білімінде, ілімінде, тәрбиесінде барлығын сол жерден алады. Сондықтан осыған біз көбірек мән беруіміз керек. Тек қана жаңағы бір билік қана шешіп берсін деген мәселе болмайды. Барлығымыз жабылуымыз керек. Меніңше солай. Бұл енді менің ғана пікірім. Егер де сіздердің өзге де бір қорытынды ойларыңыз болса, мархабат, сонымен хабарымызды аяқтасақ. Тоғыз ауыз сөзіміздің тобықтай түйіні болсын деп отырмыз. Жаңағы ата-аналар мен мұғалімдердің қолында болып тұр ғой, жастардың білімнің сапасының көтерілуі. Сондықтан ата-ана болсын, мұғалім болсын, бірігіп жұмыс жасайық. Және мына мұғалімдердің мәртебесі көтеріле берсін. Мұғалімнің мәртебесі көтерілген кезде ғана жаңағы дұрыс сапалы білім болады деп мен ойлаймын. Өткен жағдай жасалынса, жаңағы 18 сағатпен ғана жұмыс жасаса, 35 емес. Бірақ жеткілікті қаражаты болса, онда мұғалімді барын тәсілмен жұмыс жасайды. Өзге нәрсеге алаңдамай, өзінің таза жұмысын істеуге жағдай жасауымыз керек. Жағдай жасауымыз керек. Солай болса деп ойлаймын. Мінекей ата-ана да отыр. Сіз не ойлайсыз? Мен түсінем, сіздердің проблемаларыңыз ондай бір ауқымды емес. Сіздерге ауылдарыңызға мектеп салып берсе болды, сонымен барлық шешіледі. Дегенмен сізде бір ата-ана ретінде өзіңіздің бір ойыңызды айтсаңыз. Мен де ата-ана ретінде айтатын ойым, барлық ата-ана бірдей өз балаларын болашақ үшін атсалысса деп ойлаймын. Барлығы балаларына көмектесіп, сабағына араласып, мысалы, баласы үй тапсырма, орындап жатыр ма, қандай білім алып жатыр, соған баса назар көп көңіл бөлсе деп ойлаймын. Мұғалімнің қасында бала 2-3 сағат ары кетсе, 5 сағат қана болар. Ал қалған уақытты ата-ана мен өтеді. Сол себепті ата-ана да бір жағынан көмектесе дейміз. Дұрыс, мынау қазақта айтады ғой, 50 жылда ел жаңа дейді. Рас, біздің заманымызда бәрі өте оңай еді, былайша айтқанда. Ата-аналар тіпті басын қатырмайтын. Мектепке берді балаларын, о жерде о заманның ұстаздарының да мәртебесі бөлекше еді. О заманның ұстаздарының да талабы. Енді былайша айтқанда ол заман. Ал қазір енді ойланып келетін болсақ, бір ғана ұстазға артып қойу жүкті ол меніңше дұрыс емес. Сондықтан енді мен хабарымыздың басында ұлт ұстазы өзінің өмірін түгелдей ағартушылыққа арнаған Ахмет Байтұрсынұлының сөзімен бастаған едім. Енді соңында сол алаш ардақтысының сөзімен қорытындылағым келіп тұр. Біз өзгеден кем болмау үшін білімді, бай һәм күшті болуымыз керек. Білімді болу үшін оқу керек, бай болу үшін кәсіп керек, күшті болу үшін бірлік керек. Барлығымыз осы керектің соңында жұмыс істеуіміз керек дейді. Мінекей Ахмет Байтұрсынұлынан артық айта алмаймыз. Болмысымыз бұзылмасын, құрметті көрермен. Келесі аптада жүздескенше аман болыңыздар.